Болып жатыр мына жерде өзі? Көрсек көзімді ашпай оны. Біз бастаймыз! Міне, сталды. Доброе утро, мир. Ей, завтрак постели жоқ па? Сен бүгін сәл исключение істеймін. Бүгін Дариді өшіреді. Әсан. Күшті екен бит. Ең дәу халат. Айтпақшы, қыздар бетке уход жасау керек қой, иә? Ал, суреттері тұр. Ойбай, немене? Мынау немене тағы? Оу. Қыздар, айтып жібересіңдер ме? Қайсысы до, қайсысы после, қайсысы маска мынаның ше? Түсініксіз. Мынаны сәл мына жаққа қоя салайық. Айтып жіберіңдерші, фотосын скрин жасап маған. Осы брендті қолданамын бумажкаға. Қосып тастайын да ше бумажкасын. Жылап жүреді дейді. Ю, андай да болу керек, басқа жоқ қой. Тоник Силимакс фирмасы. Сыворотка Витали. Келесі Бобби Браун кремі. Соңында сыртқа шығатын болсаңыздар, SPF міндетті түрде қолданыңыздар. Дәл осылай үш саусақ толтырамыз. Төрт саусақтарың болса, төртеуін толтырсаңдар болады. Нормально. Короче, өздері жинап алады. Бізде өміріміз бар шығар. Бас жумаппын ғой мен. Бас жуа білу маған. Дархан! Сүлгі! Мен жалғыз ұстаған жоқпын ғой. Дархан! Кинода жинайды. Ұшы әдемі шығу керек. Енді жатпайсың ғой не істегеннен А, қойшы. Дари вообще жатқызбайды дейді. Бақытты отбасында төсек жинаудан басталады. Балаға да керек қой, сен де балаға кет. Пока, үйге. Жүр. А, Старекс па? А, басқа машина мінгізіп жүрмейді, а, жүр. Кел. Давай, жақсы. Аяқтың қалай? Жақсы. Айналдырма, Дархан тиіспес дейді, бля, мен Дарханға мен тиісемін ғой. Тамақ дайындап қойшы бар. Болды. Отағасы. Садикке жіберемін, тамақ дайындау керек. Ё-моё. Шешініп үлгермей жатырмық қой. Нұрдәулеттің төсегіне жатып алдым, достар. Носкилар бар жатыр. Білмедіңдер иә, бұндай движениялар бар екен. Ожидание реальность доста. Өзі тұр ғой, бәсе бә. Өзіме дайындап алдым. Рахмет, жаным. Гүл бермейсің ба? Жоқ, досым, ол кешке беремін ғой мен. Кешке? Кешке қарай. Жұма гүлі, среда гүлі жоқ па? Бір Тиффани беріп жіберемін ба қолына? Мужской одеколон. Бүгін кешке қонақ келеді, 15 адамдай, соған дайындалу керек. Кешке бос емессің ба мен? Ақтәк туған күн ба не? Иә. Дарида біліп кетіп қалған ғой әдейі ше туған. Садрадин деген подругам бар, сонымен Мақұлбекпен шашикті қатырамыз. Иә, бол сенді іштегі. Қазақтың қыздары жолбарыста ғой. Цитата айтатындай болып тұр екен, иә? В жизни не главное пение, в жизни главное семья. Сосын тағы мынандай бар. Семья это не главное, семья это все. Ғари, сәл машинаны қинайын да енді. Сен жай дейсің машинаны. Ал тексерейік, ал бастық келді. Хозяин келді. Бәрі нормально ма? Қалайсың? Айлық қанша алады сенде? Сен пример айтып 25-тен жоғары. Күнде 25, 100 мың ал күнде. Нутелладан, сосын Ореодан бер. Бәрі менікі ғой, прикинь. Тек отыра саламын бүйтіп ше. Не желаю. Қаяқтан кешіп жүрсіңдер, одна? Мен сенен бұрын келіп алу керек қой жұмысқа. Да Садрадин өлең қойыңдар. Төлеп кетесің ғой. Рахмет, бойынша мен ғой. Бүгін сен. Абдури бастыр екен. Дарик осы бір жерге келе қойды ғой. Няу! Камсамида. Няу! Кумау. Ассалаумағалейкум, здравствуйте, good day, нихау, мараба, гамарджоба, сайн, у! Біз бастаймыз! Нұрдәулеттің төсегіне жатып алдым, достар. Ол біздің үйде Дарханмен жатыр ол. А, қандай күшті орындық мынау. Омыртқа сияқты болып тұр ғой. Не бар екен? Нұрдан комнатасына обзор түсіріп тастайық. Мынау кәдімгідей Counter Strike ойнайтын адамның орны ғой, иә? Мен ойнау білмеймін. Old Spice жағады. Же, Нұрдан комнатасы андай қиял, мынандай отельский, ана. Ана жерден зигзаги қойып қойыпты. Орбит қойып. Мына қараңдар. Министерство обороны Республики Казахстан дейді. Ананы қара. Алғыс хат. Пример для поколения. Чё там? А! Носкилар бар жатыр. Кір-кір носкилар. Бүркіт Нұрдәулет бауырым, әлемді жақсы жаққа өзгерте бер дейді. Ойбай. Ана трусигін қойып қойыпты. Ашылмаған ғой даже. Не бар да? Шкафтарында не бар екен, көрейік. Ой! Міне, сталды. Нұрда сталды. А, жоқ, ондай қатынай. О, о, жоқ, қояйық. Слишком артын ашып жібермейін, ойбай. Мына жерде не бар екен? Тағы Old Spice. Мына жақта не бар? Ой, пустой. Неинтересно. Чемодандар жатыр. А, hello. Мына туалет. Уа. Мына жер андай болып тұр ғой. Эйфория. Мынандай екен. Общий картина осындай. Әдемі. Мне нравится, молодец. Андай шашылып жатады деп ойлағам. Мына шапка маған ұнады. Мен бұны киіп. Это кухня. Е. Жақсы демалыстар болып жүрген сияқты Нұрдәулетте. Сендер білмедіңдер, иә, бұндай движениялар бар. Не бар екен? Ема, протеиндерді қарасыңдар. О, жақсы, жақсы. Мына Нұрдан менің сторисімді көріп, Дари, неге оның бәрін көрсетіп жатсың деп шығатын сияқты ғой, иә. Банандар бар осы. Чисто бананмен күн көріс сияқты, иә, Нұрда да. Холодильнигін көрейік та. Ну, настоящий бойдақ адамның холодильнигі. Міне, ПП бәрі, творог, кефир. Болды, кухня біткенский. Дальше не бар? Дальше міне, мынандай бірдеңелер бар мынаның ішінде. Камера ғой деймін, иә. Блогер ғой енді, блогер ғой. Блогер де болу керек қой. Пошло, пошло, пошло. Ну, отражатель. А, міне, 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 міне. Міне, қараңдар, міне. Негізі камера деген қымбат тұратын нәрсе. И камера осындай огромный чехолдарда жүреді, біліп жүріңдер. Камералар тұр. Ем. Ну, кәдімгідей профессиональный заттар ғой, иә? Базар жоқ. Міне, бетке ұстар біздің блогеріміз конкретно. Капец. Міне, міне, камера осылай сақталады, білесіңдер ма? Бет-бет сумкаға салып жүре бермейді. Біздің Қазақстанның пример для подражания. Біздің тигр, біздің гамарджоба, гуден тах, сайн. А! А, жоқ, қояйық. Ертең ұрсып жүрсе маған, Дари, бүкіл артында ашып жатсың ғой деп. Қаштым. Не бар тағы көрсететін? Машиналар бар ғой, айтпақшы, иә, Нұрдан. Мынандай залы бар, қараңдар. Мына тағы Old Spice. Немене бүкіл комнатаға Old Spice қойып. О, мынаны қарасаңдар, мына велосипедті қарасаңдар. Ана Китайдан заказ беріп алған велосипед қой. Үлкен велосипед деп ойлап, Китайдан осындай түрі келеді ғой. Темудан келген. Ожидание, реальность, доставкасы ғой Тему. О, өзі тұр ғой, бәсе, бәсе. Қайда деп қоямын. Штативі жүрек. Менің штативім жай домалақ қой. Мынау жүрек қойып қойған қалай кетті? Білгем соның бір садырымның араларында бірдеңе бар екенін. Ау, мен өзімнің развозкам бар, че там? Жақсы, жақсы. Шүкір Алла. Охо! Өтірік ақша ғой анау. Немене, өтірік ақша ұстап жүрсіңдер? Бар аспанда. Мен андай корейский айдолдар бар ғой, сондай сезініп отырмын өзімді. Мына терезе «Кучумпё» деп айғайлап жатады ғой сол жерде. Деп тығылып жатыр. Міне, Қайсар. Енді бүгіннен бастап біз бір командамыз. Алға! Болды. Бүгін біз Уруспен қаладамыз. Жігіттері арыстандай ғой. Это біздің интроверт досымыз ғой. Рука! Бүгіннен бастап Қалай, брат? Жақсы ма? Саған подарок. Демалып тастайық онда. О, мынау не емес па, популярный ойыншық, иә? Сол ма? Жоқ, емес. Ол емес па? Лабубу деп. Сен бәсе ауысқаннан кейін ау деймін, пунктуальность кетіп қалыпты. Мен 2 сағат күттім ғой. Машинамды жудырттым. 2 сағат келмедік қой, иә, біз саған. Не еді аты? Лабубу. Иә, адамдар алып жатыр ғой соны. Соны беру керек пе еді? Жоқ. Ал сол деп айта салсаң, сол сеніп қалайын деп тұрмын ғой. Бұл кілт келіп қоясың ба мынаны? Мына деп. Пунктуальность деген әріп, П деген әрпі қалмапты ғой.